Қазақстан халқына салтанатты түрде ант берген Қасым Жомарт Тоқаев, азаматтарымыз өз елінде алаңсыз өмір сүріп, еңбек етіп, ұрпағын тәрбиелеп, халқымыздың жетістіктеріне бірге қуанып, мақтан тұту үшін экономикалық өсім болуы тиіс. Таяу арада үкіметтің кеңейтілген отырысында біз еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына арналған нақты міндеттерді айқындаймыз деп атап өтті. Президент бұл ретте түрлі саяси және қоғам қайраткерлері тарапынан түскен құнды ұсыныстар мен бастамалардың маңызы зор екенін айтты. Яғни ашық және әділ жұмыс істеп, заңға сай адал қызмет ету баршаға ортақ міндет болмақ. Бастысы, жауапкершілік жүгін бірлесе көтеруіміз қажет дейді бас қазақстандықтар. Біз халық сенім артамыз. Бұл кісінің жаңағы өзіне жауапкершілікті алып, үкіметке жауапкершілікті күшейту жолын айтып отыр. Сонымен бірге бұл қарапайым халыққа да әрқайсымызға жауапкершілікті алып, қай жерде болсын адал еңбек етіп, қоғамның дамуына үлес қоссақ қана біз көптеген нәтижелерге тезірек жететінімізді байқатып өтті деп ойлаймын.